сал ауруына шалдыққан науқастарды өнер және шығармашылық терапиясы арқылы емдеуге болады. Павлодардың Самал оңалту орталығының жанынан ашылған екі бірдей театр бұған дәлел. Екі жыл бұрын құрылған қуыршақ және сазды пластикалық театрында өнер көрсететін балалар саны 40-қа жетіпті. Мүмкіндігі шектеулі жандардан құрылған өнер ұжымы фестивальдерге қатысып, сахнада өнер көрсетіп жүр. Бұл орталықта балалардың дамуына жан-жақты қолдау бар. Дәстүрлі медициналық, психологиялық көмектен бөлек балалардың актерлік шеберліктерін шыңдайды. Көркемдік жетекшілердің айтуынша, белгілі бір кейіпкерді сомдағанда, олардың өзіне деген сенімділігі арта түседі. А на сцене они общаются. Олар сахнаға шыққанда көрермендермен арадағы байланысты сезінеді. Рөл орындау кезінде ішкі жан дүниесімен көңіл күйлерін жеткізуге тырысады. Осыдан 2 жыл бұрын құрылған театрда 40-қа жуық жасөспірім өнер көрсетеді. Мүмкіндігі шектеулі балаларға қуыршақты сөйлетіп қимылға келтіру оңай емес. Соған қарамастан балалар барын салады. Мына қуыршақтармен ойнағанда өздерінің ана ішіндегі тұрған қорқыныштарды ұмытып, кісілермен енді көріністерге шығарған кезде өз қорқыныштарды ұмытып, өз позитив сезімдерді кісілерге көрсетеді. Ал осындай әдіспен ем жүргізетін орталықта 12 мен 35 жас аралығындағы 140 адам келіп емделеді. Мүгедек жандарға медициналық, әлеуметтік, психологиялық көмектер көрсетіледі. Мамандардың айтуынша, театр олардың ортаға бейімделуіне септігін тигізеді. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодардан.